Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары, жариясы мен Әлия Зинабдин. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қарағанды облысына барды. Президент өңір жұртымен кездесті. Әрі алып индустриалды облыстағы Саран қаласында болды. Қасым-Жомарт Тоқаев мұнда тұтас республика үшін маңызды инновациялық жобалардың жүзеге асырылу барысымен танысты. Айта кетейік, 90-шы жылдары Саран қаласындағы Алпауыт кәсіпорны жабылып, жергілікті халықтың біразы көшіп кеткен болатын. Енді бүгінде шаһардың тынысы қалай? Тілшімізден білейік. Қарағанды қаласынан 25 шақырым жердегі Саран шаһарында 56 мың адам тұрады. Мұнда бұрынғы резеңке техникалық бұйымдар зауытының орнында енді 3 ірі кәсіпорын болады. Соның бірі автобус шығаратын зауыт. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өңірге сапары аясында жаңа кәсіпорынның жұмысымен танысты. Мұнда мектеп автобусынан бастап электр автобустарға дейін шығарылады. Своего рода новые отрасли. Я благодарен вам. Ваше производство очень красивое, эстетически привлекательное. Поэтому, как говорится, дальнейших успехов. Отандық инвестор қытайлық Алпауыт кәсіпорнымен келісімге келген. Нәтижесінде биылдан бастап автобус өндірісі жолға қойылды. Айта кетейік, бүгінде әлем бойынша шығарылатын барлық автобустың 15% осы брендтің үлесінде. Отандық зауыт ашылғалы 350-ден астам қоғамдық көлік жолға шықты. Мұнда 600-ге жуық адам еңбек етеді. Алдағы уақытта тағы 500-ге жуық адам жұмысқа алынады. Наша техника используется. Біздің техника Қарағанды облысының аумағында ғана емес, Қазақстанның барлық өңірінде қолданыста. Оның ішінде автобус парктері тіпті халықаралық бағыттарға да шыға бастады. Бізде өзіміздің оқу орталығымыз бар, яғни қажетті мамандарды оқытып, біліктігін арттырып аламыз. Бүгінде бірқатар бөлшектері отандық. Алдағы 2 жылда жергілікті үлесті 50%-ке жеткіземіз. Зауыт бірнеше бөлімнен тұрады. Автобус мұнда құрастырылып қоймайды. Қытайдан жеткізілетін қосалқы бөлшектері дәнекерленіп, көліктің қаңқасы жиналады. Бірнеше цех сатысынан өткеннен кейін дайын автобус тексеріліп, сатылымға шығарылады. Жалпы бір жылда 1200 техника жасалады. Ал бүгінде су жаңа осындай 4 автобус пайдалануға беріледі. Ішінде 20 балаға арналған орын бар. Ал енді ішіне кіріп көрейік. Балалардың қауіпсіздігі үшін автобус ішінде осындай арнайы белдіктер бар. Бұдан бөлек балалардың жолдан қауіпсіз өтуі үшін автобус ішінде арнайы батырма да бар. Бұдан бөлек индустриалды аймақта келер жылдан бастап тұрмыстық техникаларда шығарыла бастайды. Президент еліміз үшін жаңа саланың бағыт-бағдары мен жоспарымен танысты. Осы зауытта жұмыс істеу деген үлкен-үлкен абырой, құрмет. Бұл кәсіпорындардың келешегі жарқын болатынына ешқандай күмәнім жоқ. Бастапқыда сұранысқа ерекше ие саналатын теледидар, шаң сорғыш, кір жуғыш машина сияқты тұрмыстық техниканың 7 түрі шығарыла бастайды. Кейін өнім қатарын көбейту көзделген. Әзірге мұнда да отандық үлес кем. Алайда алдағы жылдары қажетті бөлшектерді отандық кәсіпорын кәдеге көптеп жаратуды діттеп отыр. Дәл қазіргі кезде Қазақстанда тұрмыстық техника шығаратын бірде-бір өндіріс жоқ, алайда сұраныс бар. Әрі ол жыл санап артып келеді. Сол себепті елімізде осындай зауыт қажет. Мақсатымыз импортты азайтып, нарықты отандық өніммен ішінара жабу. Өңірде автомобиль шиналарын шығаратын зауыттың құрылысы да жүріп жатыр. Кәсіпорын жыл соңына дейін іске қосылады. Жылына 3,5 миллион шина шығару жоспарланып отыр. Нәтижесінде 1000-нан астам адам жұмыспен қамтылады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сондай-ақ Қарағанды қаласындағы оқушылар сарайында жергілікті халықпен кездесті. Мұнда президент Қарағанды облысын дамытудың басымдықтарын айқындады. Қарағанды облысы еліміздің дәл орталығында орналасқан, оңтүстік пен солтүстікті жалғайтын ең басты күре жол осы өңірді басып өтеді. Аймақты дамытуға автокөлік жолдарының сапасы айрықша ықпал ететіні анық. Бүгінде орталық оңтүстік көлік дәлізі салынып жатыр. Президент Балқаш қаласы өтетін жолдың құрылысы өте баяу жүріп жатқанын айтып, үкіметке Қарағанды-Балқаш және Балқаш-Бурыл-Байтал тас жолын келесі жылы салып бітіруді тапсырды. Бұдан бөлек Қарағанды-Жезқазған күре жолы да аса маңызды. Ұзындығы 500 шақырымнан асатын жол жөнделсе, орталық өңірлерге барыс келіс жақсарады. Жүк тасымалы көбейеді. Бұл Ұлытау облысын дамытуға зор септігін тигізеді. Екі облыстың инвестициялық және туристік мүмкіндігін арттырады. Осы жолды жөндеу жұмысына алдағы жылы дереу кірісу керек. Қарағанды еліміздегі урбанизация деңгейі ең жоғары облыс. Өңір халқының 80% қалада тұрады. Мұндағы өндірістің едәуір бөлігі 5 моноқаланың еншісінде. Облыс тұрғындарының 40% осында қоныстанған. Қала халқының тіршілігі ондағы ірі кәсіпорындарға тәуелді екенін жасырын емес. Шағын қалалардан халық көшіп жатыр. Бұл өзекті мәселе екенін айтты президент. Шағын қалалардағы тағы бір мәселе
инженерлік инфрақұрылымның әбден тозуы. Бұл мәселенің шешім табу үшін қомақты қаражат керек. Үкімет моноқалалардың коммуналдық желілерін жөндеуге жұмсалатын қаржы көлемін арттыру қажет. Себебі біздің азаматтарымыз қай қаланың тұрғыны болса да, таза, жасыл желекке толы, бақ қуатты, гүлденген ортада өмір сүру керек. Оны қамтамасыз ету мемлекеттің міндеті. Айта кетейік, аймақта жеңілдетілген ипотека бағдарламасы бар. Жылына 5%-дық өсіммен 20 миллион теңгеге дейін қарыз беріледі. Бұл ипотеканы мұғалімдер, дәрігерлер, мәдениет, спорт және әлеуметтік сала қызметкерлері, журналистер және жоғары оқу орындарының оқытушылары ала алады. Биыл 75 несие берілген. Енді бағдарламаның бюджетін көбейтіп, жеңілдетілген несиенің санын арттыра түсу қажет. Бұл жергілікті жас отбасыларды, жас мамандарды қолдауға арналған тиімді әдіс. Олар басқа аймақтарға көшпей, туған жерінде еңбек етуге жақсы мүмкіндік алады. Мұндай тәсілді өзге облыстар да қолдану керек. Облыстағы 170 ауылда ауыз су жоқ. Биыл 37 елді мекенге таза су беріледі. Президент басқа да ауылдарда көп созбай сумен қамту мәселесін шешу қажет деді. Соңғы жылдары Балқаш көлі күрт тартылып барады. Еліміздің орталығын сумен қамтамасыз ететін Сәтбаев каналының техникалық жағдайы мәз емес. Білікті мамандармен бірлесіп, осы екі мәселені мұқият зерттеуді тапсырды президент. Бұдан бөлек мемлекет басшысы жайылым мәселесіне де тоқталды. Әлемде 9-шы орын алатын Улан-Ғайыр жері бар Қазақстанда жайылым тапшылығы деген еш қисынға келмейтін нәрсе. Осы кең байтақ жеріміздің игілігін латифундистер емес, қарапайым халық көру керек. Президент сөзінде Қарағанды қайнаған еңбектің ортасы екенін айтты. Терең шахтада жұмыс істеу, жалынатқан пеш қасында тұрып болат қорту оңай шаруа емес. Күрделі еңбек жағдайына қарамастан өндірісті тер төгіп елімізді дамытуға зор үлес қосып отырған жұмысшыларға президент шынайы ризашылығын білдірді. Жиын соңында мемлекет басшысы елеулі жетістіктерімен Қазақстан Республикасына сіңірген айрықша еңбегі үшін Қарағанды өңірінің бірқатар азаматтарын мемлекеттік наградалармен марапаттады. Достық Талғатұлы, Айдос Меделбеков, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Еңбек пен елдік егіз ұғым. Жетіғат жер астында көмір қазып немесе мыңдаған градустықта болат балқытып мемлекеттің дамуына маңдай термен үлес қосып жүрген майталмандар аз емес. Солардың бірқатарын президент Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік наградалармен марапаттады. Қарағанды өңірінде әр салада адал еңбек етіп, ел құрметіне ие болған 5 адам құрметпен еңбек даңқы орденін және ерен еңбегі үшін медалін алды. Қарағандылық қоғам белсендісі Ләззат Қожахметова осыдан 3 жыл бұрын көпбалалы аналарға қолдау көрсететін талбесі ұйымын құрған. Содан бері облыстың 4 бірдей ауданында бөлімін ашып, қазір ұйым мүшелерінің қатары 4000-ға жетіпті. Мұнда кәсіби мамандар мұқтаж аналарға барынша қолдау көрсетеді. Бизнес ашуға түрлі құжаттарды рәсімдеуге жәрдемдеседі. Демеушілер тауып, жағдайы төмен 16 жанұяның баспаналы болуына ұйытқы болған. Еңбек ескерусіз қалған жоқ. Ләззат ел президентінің қолынан ерен еңбегі үшін медалін алды. Біз шаңырақ көпбалалы отбасылар қолдау орталығында бізде тегін заңгерлік көмек көрсетіледі, тегін психологтар жұмыс істейді және балабақша кезегіне, үй кезегіне тұру, үйірмелерге тіркелу, қайтарымсыз гранттар ұту бойынша кеңестер береміз және оған қалай құжаттар тапсыруға болады, соны біздің орталықтарда құжат тапсырады. Соны таңертеңнен кешке шейін 5 күн бойы соған тегін қызмет көрсетеміз. Соның бүгін кішкентай ғана біздің еңбегімізді бүгін елеп, президент мені марапат тапсырып жатыр. Ал Алексей Берг металлургия комбинатында 30 жылдан астам еңбек етеді. Басында Қатардағы балқытушы болып жұмысқа тұрған ол, кейін цех басшысы қызметіне дейін көтерілген. Алексейдің басшылығымен жуырда ұйымшыл ұжым жаңа рекорд орнатып, миллион тонна өнім берді. Сол адал еңбегі үшін 3-ші дәрежелі еңбек даңқ орденімен марапатталды. Біздің басшы ретіндегі басты міндетіміз жұмысты дұрыс үйлестіру, ұжымның тілін табу. Ең маңыздысы әр жұмыскердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Егер еңбек жағдайы дұрыс болса, жігіттеріміз кез келген өндірістік тапсырманы тиянақты орындайды. Өндіріс ошақтарындағы еңбек қауіпсіздігін нығайту қажеттігін бүгін мемлекет басшысы жауапты тұлғаларға қадап тапсырды. Соңғы жылдары компания шахталарға шама шарқынша жаңа қондырғы алып жатыр дейді кенші Артем Қасымов. 14 жыл бойы көмір қазып келе жатқан еңбек майталманы бүгін марапатқа ие болды. Оның атасы, әжесі, әкесі де шахтада еңбек еткен. Бүгінде әулеттің жалпы жұмыс өтілі 130 жылдан асыпты. Естественно, если будет новое современное оборудование,
Әрине, егер шахталардың барлығын заманауи қондырғылармен қамтамасыз етсе, қайғылы жағдайлар азаяр еді. Компания түрлі комбайндар алып жатыр. Бұрын қолмен атқаратын жұмыстардың көпшілігін қазір әмбебап машиналар атқарады. Дегенмен әлі де жетіспейтін тұстар бар. Енді соларды ретке келтірсе. Айта кету керек, кеншілерді баспанамен қамту үшін биыл бірінші рет Қарағанды өңірінде жеңілдетілген ипотека бағдарламасы қолға алынды. Жыл соңына дейін 120 жұмыскер қоныс тойын тойлайды. Сонымен қатар облыста 35 жастан аспаған жастарға да жеңілдетілген шартпен ипотека беріле бастады. Көмек қаржына мұғалім, дәрігер, журналист, әлеуметтік сала қызметкері секілді 7 түрлі мамандық иелері алады. Қасым Жомарт Тоқаев жастарды жергілікті жерде тұрақтандыруға ықпал ететін игі бастаманы өзге облыстарда да жүзеге асыру керектігін айтты. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зулпухар, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Мемлекет басшысының аймақтарға жұмыс сапары Қарағандыдан кейін Павлодар облысында жалғасты. Онда Қасым Жомарт Тоқаев алдымен өңір жұртшылығымен кездесті. Өздеріңізбен жүздесу Ертіс бойына ат басын бұрдын деп айрықша ықыласын білдірді. Тілшімізді тыңдайық. Түгін тартсаң, майы шығатын бұл өлкенің асты тұнған қазына, үсті толған ен байлық. Өңірден көмірдің 60, ферроқорытпаның 57, мұнай өнімдерінің 30% шығады. Алюминий мен оған қажетті шикізат тек осы Павлодарда өндіріледі. Елге қажетті электр қуатының 40% беріп отырғанда осы аймақ өнеркәсіп өндірісі бойынша елде көшбасшы үштікте тұрған Павлодар өсіп өніп келеді. Мемлекет басшысы 3 жылдың жұмысына бағасын берді. Соңғы 3 жылда Павлодардың жалпы өңірлік өнімі 28%-ға өсіп 3,9 миллиард теңгеге жетті. Ауыл шаруашылығы, құрылыс, сауда және басқа да салалары қарқынды дамып келе жатыр. Мұның бәрі жергілікті жұрттың тұрмысы жақсарып, ел ауқатының артуына тікелей ықпал етеді. Павлодардан Ертіс сағат. Бұл өзен осы өлкенің тұрғындары, кәсіпорындар мен ауыл шаруашылығы үшін негізгі тіршілік көзі. Соңғы 3 жылда облыста суармалы жердің көлемі 1,5 есе артқан. Енді тағы 2 есеге, яғни 300 мың гектарға дейін ұлғайту қажет. Ертістің суын айтқан соң мемлекет басшысы ауыз суға тоқталды. Бұл өңірде 3 жылда ауылдағы ағайынды таза сумен қамту 55-тен 94%-ға дейін өскен. Биыл аймақта осы бағытта 19 жоба жүзеге асып жатыр. Келесі жылға да жоспар ауқымды. Әкімдік келесі жылы құны 14 миллиард теңге болатын тағы 39 жобаны қолға алуды ұсынып отыр. Осыған орай үкіметке қаржы бөлуді тапсырамын. Жалпы еліміздің барлық елді мекенінде таза су қолжетімді болуға тиіс. Павлодардың транзиттік әлеуеті орасан, бірақ Ертістен өтетін ескі көпір көлік логистика саласын дамытуға мүмкіндік бермей тұр. Көпірдің апатты жағдайда тұрғанына біраз болды. Одан жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынған, қайтпек керек. Облыс орталығын айналып өтуге жол ашатын жаңа көпір салынады. Мемлекет басшысы үкіметке келесі жылы осы жобаны бастау тапсырды. Үкіметке жүктелген және бір міндет Павлодардың өңірлерімен әуе қатынасын дамыту. Өзгесін айтпағанда облыс орталығынан Астананың өзіне тікелей ұшақ ұшпайды. Үкімет жыл соңына дейін Павлодар Астана бағытындағы тұрақты әуе қатынасын қалпына келтіру керек. Сондай ақ жергілікті әуежайдың ұшу-қону жолағын жөндеу мәселесін пысықтаған жөн. Өңірде өзектілігін жоймаған және бір мәселе бар. Бұл экология. Павлодарда жылына 1,5 миллион тонна алюминий тотығы өндіріледі. Өндірістің артқаны жақсы, бірақ зауыт қоршаған ортаны ластап жатыр. Қазір ауаға таралатын қалдықтардың ел бойынша 1/3 осы облыстан шығады. Жылына 700 мың тонна. Экологиясы нашар. Өйткені онкологиямен ауырған адамдар көп. Далаға шыққанда иногда демалуға, аллергиктерге қиын. Жаман иіс, қара түтін болады. Біздің жаққа мына жел соғатын болса, не ТЭЦ-тан, не алюминиевый заводтан, не тракторный заводтан, қазірді кастинг дейді, химзавод бар, не нефтеперерабатывающий завод бар, завод толып жатыр ғой. Оған әрине мына ферросплавный Ақсуда болса да бәрі бізге келіп жатыр. Оның бәрі әсіресе балаларға әсер етеді. Президент өндірісті дамытқанда экологияны қатаң сақтау тапсырды. Таразы басын тең ұстамақ қажет деді. Жиында Қасым Жомарт Тоқаев жылдың ең ауқымды саяси науқаны президент сайлауы хақында айтты.
өзі бұл Аманат партиясының төрағасы қызметінен кетті. Енді осы тұста біздің қоғам Тоқаев сайлауға қандай партиядан сүреген деп қызығушылық танытып отырғаны мәлім. Мемлекет басшысы жиында көпті толғандырған сұраққа жауап берді. Я вижу, что особый интерес в обществе вызывает вопрос: от какого объединения буду баллотироваться на предстоящих выборах? Алдағы сайлауға қандай ұйымнан қатысатыныма қоғам қызығушылық білдіріп отырғанын білемін. Ашығын айтайын, маған әр түрлі республикалық бірлестіктер мен партиялардан олардың атынан үміткер болу туралы ұсыныстар түсіп жатыр. Мен белгілі бір ұйымнан емес, елімізде жүргізіліп жатқан реформалардың әлеуметтік негізін қалыптастыратын қоғамдық саяси күштердің үлкен коалициясының атынан сайлауға қатысқаным дұрыс болады деп ойлаймын. Сондай-ақ, бұл мемлекет басшысының түрлі партиялардан бірлестіктерден тең арақашықтық сақтау қағидатын нығайтуға мүмкіндік береді. Павлодарда тұрып, мемлекет басшысы сайлауды заңдарды қатаң сақтай отырып өткізу тапсырды. Не керек қазір саяси науқанға дайындық қызу, үміткерлер ұсынылып, партиялар мен қоғамдық қозғалыстар жан таласып жатыр. Бұл енді түсінікті. Өйткені сайлауға дейін 46 күн қалды, немесе 1100 сағат. Қорған Қонысбайұлы, Ербол Дайыров, Ділмұрат Сейдаханов, Президент телерадио кешенінің көмегімен Павлодардан. Президент жұмыс сапары аясында Павлодардағы Абай атындағы дарынды балаларға арналған гимназияға барды. Оқушылар мектеп кітапханасында мемлекет басшысына Рамазан Тоқтаровтың шығармашылығы бойынша оқуға құштар мектеп жобасын таныстырды. Сосын жазушының Ертіс мұхитқа құяды атты кітабын сыйға тартты. Құрметті президент мырза, сіздің уақытыңыздың тығыз болғанына қарамастан, кітап оқуды жақсы көретініңізді білеміз. Және де сіздің осы кітап оқуға деген құштарлығыңыз біз үшін үлкен үлгі. Бүгін мектеп кітапханамызда Рамазан Тоқтаровқа арналған көрме ойындастырылған. Бұнда оның жеке өз қолымен мектебімізге табыстаған кітаптары мен қолжазбалары қойылған. Бүгін осы сәтті пайдаланып, сізге жазушымыздың Ертіс мұхитқа құяды кітабын сыйға тартуға рұқсат етіңіз. Ертіс өзені Бұл білім ордасының іргесі 85 жыл бұрын қаланған. Мектептің өзіндік ерекшелігі бар. Мұнда оқушылар 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін Абайды оқиды. Ұстаздар Абайды таныту арқылы жас ұрпақты толық адам қылып қалыптастырсақ дейді. Біздің мектебіміз 1940 жылдан бастап Абай есімін алып келе жатқандықтан, бұл бізге үлкен бір жауапкершілікті жүктейді. Біздің оқу тәрбие жүйеміз толығымен Абай тұжырымдамасына негізделген. Біздің мектебімізде 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін оқушылар Абай тану қосымша курсын оқиды. Яғни ол курстың бағдарламасын біздің мектептің мұғалімдері толығымен өздері жасап шықты. Бірнеше рет басқа облыстың мектептерінде де ол курсты қосымша пайдаланып жатыр. Бұл біздің оқушыларымызды толық адам философиясында тәрбиелеуге үлкен мүмкіндік береді. Осыдан соң президент Павлодар облысының педагогтарымен кездесті. Бұл республикалық және халықаралық пән олимпиадаларының жеңімпаздары мен жүлдегерлерін дайындаған ұстаздар. Қасым Жомарт Тоқаев ұлы мамандық иелерін дүниежүзілік ұстаз күнімен құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев Павлодар облысы ұлттық қайта өрлеу орталықтарының бірі екенін атап өтті. Қазақстандық көптеген танымал ғалым осы өңірде өскен және қазіргі педагогтар аға буынның ізін жалғап келеді деді. Сосын қоғамдық және жеке құндылықтар жүйесін қайта жаңғырту керек екенін айтты. Президенттің пікірінше, біз ұлттық дәстүрімізді сақтай отырып қоғамда прогрессивті ұғымдарды белсенді дәріптеуіміз қажет. Мұғалім болу ең абыройлы қызмет. Сонымен бірге бұл өте жауапты жұмыс. Ұстаздық қасиетті қызмет десек те артық емес. Себебі әр шәкірттің тұлға болып қалыптасуында ұстаздың орны ерекше. Павлодар өңірі ұлттық жаңғыру орталығының бірі саналады. Көптеген әйгілі ғалымдарымыз осы аймақтан шыққан. Сіздер аға буынның жолын лайықты жалғастырып келесіздер. Көптеген шәкірттеріңіздің олимпиадаларда топ жарып жүргені соны айқын дәлелі. Сол үшін баршаңызға ризашылығымды білдіремін. Жастарымыздың отаншыл, әділ, адал және еңбекқор болып өсуіне ұстаздың қосатын үлесі орасан. Біз жастардың еңбекке құлшынысын арттыруымыз қажет. Әділетті Қазақстанда еңбек адамы ең бірінші орында тұрады. Еңбек адамы. Себебі отаншылдық дегеніміз ең алдымен туған еліңе пайданды тигізу деген сөз. Ол үшін әрине еңбекқор, іскер болу керек.
Әр кім өз болашағына өз жауапты екенін жастар бала кезден терең ұғынып өсуге тиіс. Осы ойлардың бәрін балаларға міндетті түрде жеткізу керек. Ұлы Абай айтқан толық адам ұғымы, болмысы кемел, көзқарасы терең, көкірегі ояу, еңбекшіл адам дегенді білдіреді. Сапар соңында мемлекет басшысы Павлодар алюминий зауытына барды. Кәсіпорын жетекшісі Роман Романов президентке облыстық металлургиялық кластеріндегі кәсіпорындар шығарған дайын өнімдерді көрсетті. Бұл жерде бастапқы алюминийден бастап радиаторлар және автомобиль дискілеріне дейінгі түрлі өнімдер шығарылады. Ірі комбинатта 8 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Бұдан кейін Еуразиялық топтың басқарма төрағасы Серік Шахажанов Қасым Жомарт Тоқаевқа ERG өнеркәсіптік кәсіпорындарының шығаратын қалдықтарын кезең-кезеңмен азайтуды көздейтін экологиялық стратегияның жүзеге асырылуы жөнінде айтты. 2030 жылға дейін қатты қалдықтардың көлемін 50 мың тоннаға азайту жоспарланып отыр. Зауыттар мен жылу электр станцияларындағы сүзгілер ауыстырылады. Ұжыммен емен жарқын әңгімелескен Қасым Жомарт Тоқаев акционерлердің барлық әлеуметтік міндеттемесін орындауының маңызды екенін атап өтті. Работаете на очень важном. Сіздер Қазақстан Республикасы индустриясының флагманы саналатын өте маңызды кәсіпорында жұмыс істейсіздер. Мен жаңа ғана презентацияларды көрдім. Кәсіпорынның қызметімен таныспын. Мұнда адамдардың қалай жұмыс істейтінін және қандай өнімдер шығаратынын білемін. Олар Қазақстан Республикасына қажет және шетелде үлкен сұранысқа ие. ERG тобы кәсіпорындарының басшылығы әлеуметтік мәселелерді шешуге, әлеуметтік бағдарламаларды іске асыруға және тиісті нысандардың құрылысына ерекше назар аударады. Осы орайда біз әр қашан қолдаймыз. Сіздерге сәттілік тілеймін. Екібастұзда ірі металлургиялық өндірістер іске қосылады. Онда ферроқорытпа, болат және тікелей редукцияланған шойын шығаратын кәсіпорын жұмыс істейтін болады. Өндіріс іске қосылса, Қазақстандағы болат өнімінің импортын 70%-ға қысқартуға мүмкіндік туады. 2025 жылға қарай облыстың өңдеу өнеркәсібінің көлемі 60%-ға ұлғаяды деген жоспар бар. Металлургиялық кластер Павлодар облысының жалпы өңірлік өнімінің өсуіне қолайлы әсер етеді. Мұнда металлургиялық кластерді құру жобасының бірінші кезеңі іске қосылды. Ферроқорытпа шығаратын кәсіпорын салу жобасын жүзеге асыруға бастау беретін капсула салынды. Ферроқорытпа өнімдерін өндіру және сыртқы нарыққа шығару 2024 жылдың соңына жоспарланған. Қуаттылығы 160 мың тонна зауыт бұл ферросилиций, ферромарганец, ферросиликомарганец сияқты ферроқорытпалардың бірнеше түрін шығаратын әмбебап кәсіпорын. Оңтүстік Шығыс Азия, Еуропа, Америка нарығына шығарылады. Біз Оңтүстік Кореяның ірі металлургиялық компанияларымен келісімге қол қойдық. Айта кету керек, ферроқорытпа өндірісі нысанын салу жобасы Оңтүстік Кореялық SIC Engineering компаниясымен бірлесіп жүзеге асырылды. Сондай ақ шарада POSCO International және Hyundai Rotem компанияларымен металлургиялық кластерлік жобаларды іске асыру бойынша бірлескен меморандумдарға қол қойылды. Мұнда бірегей технология жұмыс істейді, яғни энергияны аз жұмсай отырып, мол өнім алуға мүмкіндік туады. Қазір біз магнезиядан жасалған контейнерлердің ішінде сутегі қатты күйінде сақталатын технологияны әзірледік. Біздің компания көміртегі бейтараптығына инвестиция салуға тырысады. Жалпы алғанда жобаны жүзеге асыру үшін 1,7 миллиард доллардан астам инвестиция тарту жоспарда бар. Ферроқорытпа зауытына құйылған инвестиция көлемі шамамен 360 миллион долларды құрайды. Кластерде 3 мыңға жуық адам тұрақты жұмыс орнымен қамтылады деген жоспар бар. Оның 800-ден астамы ферроқорытпа кәсіпорнында жұмыс істейді. Айнұр Қуатқызы және Қарашолақова, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Атырауда жұмыссыздар Теңізшевройл компаниясының қолдауымен 11 мамандық бойынша оқып жатыр. Аудандардан келгендерге жатақхана мен оқу құралдары да беріледі. 3 ай оқыған азаматтар халықаралық стандартқа сай сертификаттар алып шығады. Кейін жауапты басқарма олардың жұмысқа орналасуына жағдай жасайды. Жыл басынан бері 56 адам оқуын толық аяқтаған. Қазір екінші лек бойынша 350 азамат жаңа мамандықты меңгеріп жатыр. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы мен Теңізшевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестік арасындағы келісімшарт бойынша биыл 1000 адамды оқыту жоспарланған. Қазірдің өзінде 350 атыраулық білім алып жатыр. Бұл жоба арқылы екі қолға бір күрек таппай жүргендер АПЕК оқу орталығында жаңа мамандыққа машықтанады. Осы АПЕК оқу орталығына 2020-ның октябрь айынан 2021-дің февраль айына дейін оқығанмын. Кип монтажник мамандығын осы АПЕК оқытушылары бізге көп нәрсені үйретті. Теория жағынан да, практика жағынан да.
Осыдан жақсы білім алдық. Қазір соның арқасында теңіз кен орнына орналасып жұмысымды жасап жатырмын. Теңіз кен орнындағы келешек кеңею жобасының аяқталуына байланысты ондағы мамандар жұмыстан босап қалып жатыр. Бірақ Еңбек министрлігі мен ШО компаниясы және облыстық әкімдік үш жақты жол картасын әзірлеген. Енді осыған байланысты жыл сайын 1000 адам қайта даярлаудан өтпек. Бұл жерде барлығы техникалық мамандар, яғни жұмыс берушінің сұранысы бойынша. Бірінші кезекте дәнекерлеушілер, электрогаз сварщиктер бар, аргон сварщиктеріміз бар, жаңағы кип мамандықтары бар, құрылыс саласындағы мамандар, яғни алдағы уақытта қандай жобалар қажет мамандарды бойынша осы біздер мамандар даярлаймыз. Бұл жоба басталған 2019 жылдан бері 1600 адам оқытылған, оның 70% тұрақты жұмысқа орналасыпты. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтел, Хабар 24, Атырау. Әзірге айтарымыз осы, ақпарат күтіңіздер.